Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде Sport Time хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері Көгалдағы хоккейден жоғары санатты жаттықтырушы Нұржан Бейбітов. Ассаламу алейкум, нұреке. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Кеп қалдық. Көгалдағы хоккей жайлы бізге кеңірек түсіндірсеңіз, ережелері қандай және өзімізде қыр-сырын меңгеріп көрейік. Жақсы. Бәрекелді. Оп. Құрметті көрермен, кейіпкеріміз жайлы әңгімеге тереңдеп кетпей тұрып, сіздерді Көгалдағы хоккеймен таныстырып алайық. Бұл да кәдімгі шайбалы хоккей секілді командалық спорт түрі. Айырмашылығы ойын мұзда емес, көк майсаның үстінде өтеді. Енді атының өзі де айтып тұр ғой, Көгалдағы хоккей. Шайбалы хоккейде енді ол жақта біріншіден денем үшін қорғау үшін киімі бөлек. Жаңағы бас каска да бар, киімде жаңағы аяғында конькі бар. Және қолғаптар бөлек. Және крышкалары басқа. Хоккей деген бір аты бар, бірақ та мұзбен и көгалмен екіге бөлінеді. И бізде көгалда, оларда мұз айдынында ойнайды. Ал жаңағы ойыншылар құрамында, құрамының санында сондай бір айырмашылықтар. Мұзды хоккейде ол жерде жаңағы 5 алаңда ойыншы және бір қақпашы болады. Ал бізде көгалда бізде екі түрлі көгал мен жаңа индор хоккей. Егер индор хоккеймен теңесетін болса, екеуінде сан адам саны бір дейді. Бірақ та ол жерде индорда 5 адам ойнайтын жаңағы паркет немесе жаңа қатты жер ғой енді, былайша айтқан кезде. Паркет болады немесе резина жаңағы төсеніш. Иә, төсеніш болады. Ал мұз айдын ол мұзда уже жаңағы хоккей шайбада ойнайтындар. Сонда құрметті көрермендер, байқағандарыңыздай, индор хоккей мен көгалдағы хоккейдің өзінің де айырмашылығы бар екен. Екеуі екі бөлек спорт, иә? Иә. Иә, көгалдағы хоккей мен индор хоккейдің міне осындай айырмашылықтары бар екен. Екеуінде де спортшылар емек таяқпен өнер көрсетеді. Десе де ережелерінде біраз ерекшеліктері де жоқ емес. Ол қандай дейсіз бе? Бұл жағын енді маманның өзі айтып берсін. Көгалдағы хоккейге келетін болсақ, көгалдағы хоккейде допты дізеден биік көтеруге болмайды. Допты дізеден биік. Және ол деңгейі мынандай. Осы жерден ғана көтеруге болады. Және қойылған клюшканы жаңа бір-біріне адамдар алдасайын деп жатқан кезде спортшылар сол кезде оны алда кету үшін жаңа клюшкадан лақтырып алдап кете алады. Ал енді солай ғана жүзеге асырылады. Иә. Ал енді индор хоккейге келетін болсақ, ол жерде клюшканың асыруға болмайды және жерден допты үзбеу керек. Индор хоккейде. Доп тек қана жермен ғана жүру керек. Ол жерде көтеруге болмайды. Егер де көтеріп кеткен жағдай болса, ол уже жаңандай не болады? Ереже бұзылады. Ереже бұзылады, да. Және тағы да аяққа тисе ереже бұзылады, қолға, денеге тисе ереже бұзылады. Одан кейін клюшкаға келетін болсақ, клюшканың іші мен сырты бар. Іш жағы ойнау керек, сырт жағы ол уже ойналмайтын жақ. Бұл жақта уже ережеде сырт клюшкамен ойнауға болмайды деген бар. Сонда ережеде бұл клюшка бір жағымен ғана ойналады. Емек таяқты тек бір жағымен ойнайды екенсіздер, ішкі жағыменен. Ал сыртқы жағы тисе допқа. Онда ереже бұзылды деп есептеледі. Солай ғой. Дұрыс, дұрыс. Бәрекелді. Онда көрсетіп жібересіз ба? Әдіс енді допқа келетін болсақ, допты жақсы қабыл ету үшін біріншіден қолдан басталады. Қалай? Жаңағы клюшканы ұстау керек. Біріншіден сол қолын. Сол қол. Сол қолдың ортасындағы үлкен саусақпен және бас бармақпен екеуінің ортасында мына біреу қыр, клюшканың қыры сіздің мына сызыққа келу керек. Дәл ортасына ма? Дәл ортасына. Сонда сіздің қолыңызда клюшка дұрыс тұрады. Түсінікті. Енді екінші қол кетіпсе, екінші қол мына сіздің шынтағымызбен шынтақты келген кезде мына шынтақ. Мына сіздің мына біреу жеріңізден сол қолыңызды бүйтіп нетсеңіз. Сол қолды алақан жайыңыз, сол қолыңыз алақан жайыңыз. Аха, мынамен бірдей шынтаққа. Көрдіңіздер ма? Міне. Дәл осы міне. Осылай ұстау керек екен, үймек таяқты. Кейін сізді жаңағы клюшканы жақсы қабыл етіп, жаңа ойнау үшін, сіз саусақ шығарып бастамасында үйрену үшін міне осыдан басталады. Яғни мына дәл осылай ұстап тұрмыз ғой. Көрермендер, құрметті көрермен. Дәл осылай ұстау басында алғаш қадам жасаған кезде көгалдағы хоккейді үйренуде дәл осылай ұстау керек. Иә. Дұрыс. Дұрыс ұстадым ба? Дұрыс. Кейінге қарай, кейін енді біз допты жаңағы ойында қалай жүргіземіз. Ол допты сыртпен ойнамаймыз, жаңа айтып кеттім. Мына жағы болмайды. Иә, сырты болмайды. Іш жағымен ойнаймыз тек қана. Міне мысалға доп тұрса, сіз допты үстінен жүргізіп тұрып, шетінен іш жағымен соғып тұруыңыз керек сіз. Іш жағымен. Былай, былай. Аха.
Энди жанагы клюшканы катты ыстаганда сол кол жумуш жасау керек, оң кол тек гана көмөк этүү керек. О, сүйт сонда ичинде клюшканын ичинде оң колдун ичинде клюшка айналы керек. Мине булай. Оң колдун ичинде сол кол катты ыстау керек. Сол кол менен жумуш жасайбыз. Оң кол тек демеп турат клюшкага. Багыттаушу дейи. Сонымен сонда сиз допту доппен ойнайсыз. Энди баштапқыда бирден үйрөнүп кетүү кыйын. Кез келген спортта энди бирден үйрөнүп кете алмайсың, бирден әдіс тәсіл жасай алмайсың ғой. Дұрыс аға. Көру керек, жаттығу керек. Қазір сізбен бірге енді жаттығып көрейік. Көрейік. Нұржан өзінің нағыз шебері екен. Шәкірті болған бір күннің ішінде Көгалдағы хоккей турасында біраз мәліметке қанық болдық. Олай болатын жөні де бар. Осы салада жүргеніне 10 жылдан аса уақыт болыпты. Нұржан қатардағы ойыншыдан бапкерлікке дейінгі сатылардың бәрінен өтті. 2008-де жаңағы хоккейге бірінші рет келдім. Сол жерде клюшка ұстап жаңағы тренировкаға қатысып сол жерде үйрендім. Ең алғашқы жаңағы жарысым сол жаңа 2008-де өтті Алматыда. Сол кезден ұнаттым ғой, бұл осы тұрды. Содан басталып жаңа бапкерлерімізде де жақсы кісілер болды, өте жаңағы айтамыз ғой жаңағы духовна деп. Сондайға өте мықты кісілер болды да, әр нәрсені түсіндіріп жаңағы бастау керек, ары қарай жету керек, жүру керек, ойнау керек. Небір жетістіктерге жетеміз, әлі әлемде де шарлайтын, әлемде де бағындыратын күндер болады деді да. Сол кезде сондай сенім, сол кезде сондай айтқаннан кейін жаңағыдай қызығып бір өзіңді бір мықты сезініп қалдым да. Жетісулық маман қол жеткізген барлық жетістігін ұстаздарының арқасы дейді. Махмут Орман мен Ольга Гурманованың хоккей ғана емес, жалпы Алматы облысының спортына қосқан үлесі қомақты. Қос бапкер біздің кейіпкерімізден басқа спортшылардың бірнеше буынын баулады. Талай бұлақтың көзін ашты. Соны енді осы қазіргі таңға келетін болсақ, 12 жыл болыпты. 12 жылда біраз ойындарды ойнаппыз. Соның ең ерекшесі жана 2013-те біз Тайпей мемлекетіне барғанбыз. Чайнис Тайпей дейміз ғой. Сол жаққа бардық. Ол кезде енді бәріміз жаспыз. 19-20 жастамыз. Сол кезде енді біз барған кезде ол жақта ересектердің арасында бірінші рет Азия чемпионаты бірінші рет өтіп отыр. Бізде енді шетелге шығып жатқаннан кейін бізге кішкене қорқыныштау ғой. Атылып қаламыз ба? Қалай болады? Неше түрлі ой болады, жек қоямыз өз-өзімді. Сонымен ойнап жаңағы бірінші командадан ұтылдық, но бірақта басқа командалар бізге қызықты да, жас болсаңдар да характерларың қандай деп, мінездерің арқасында сендер ойнап отырсыңдар деп. Мықты-мықты командалар болды. Көгалдағы хоккейде де айып соққылары бар, соның бірі мынадай екен. Пенальтиді қалай соғамыз? Бұл жерде бір қадам ғана беріледі. Мысалы, футболда жүгіріп келеді, бізде бәрі орында. Орнында. Иә, ол сізге байланысты енді, қай жерде тұрасыз. Бірақ та міндетті түрде бір қадам болу керек. Бір қадам. Және жаңағы қақпашыға мысалы, сіз бойынша ол тек қана оңға и солға ғана жылжиды. Алда қарай шыға алмайды. Қақпашы жасай алмайды. Қақпашы жасай алмайды. Ол тек қана арттан алда қарай жаңағы сызыққа дейін. Түсінікті? Сондай болса көрейік, тамашалайық. Байқағанымыздай сіз жаңа бүйтіп имек таяқпенен шарды лақтырдыңыз. Иә. Былай соғуға болмай ма? Соғуға болады. Олда да соққының бір түрі. Онда да жасайды. Бірақ та көбіне спортшылардың бәрі көбіне лақтырады. Жаңа сіз көрсеткендей. Иә, өйткені бұл әдіс жаңағы лақтырған. Ол қақпашыға өте ауыр. Біріншіден қарау, екіншіден оны қағу. Мынау лақтырған. Иә. Ал енді егер жермен болса, ол уже жаңағы қақпашыға 30% пайдалы да. Ол жата салуы мүмкін. Ұстап алады. Ұстап алады. Ал енді мен көріп тұр, қақпашыда профессионалдар жаңа қарайды ғой, көріп тұрады. Мен қалай допқа қандай мысалмен келе жатырмын. Лақтырайын деп жатырмын ба? Әлде жаңандай соққымен өткізейін деп жатырмын ба? Соққы болса, бұл уже қақпашы біледі. Ондай болса бір рет лақтырып көріңіз, сосын мен лақтырайын сізден. Жақсы. Мен сізді бақылайын. Міне мен тұрмын, менде бір қадам. Бір қадам, мына оң аяғым орнында тұрады.
сол аяғым көрсетеді де, қаяқ лақтыру керек. Мына жаққа ма, әлде оң жаққа не сол жаққа болады. Сондықтан мына әдіс былай өтеді. Онда көрейік. Көрейік сізге. Қазір соқын жасап көрейік. Қаншалықты меңгере алдық және қолымыздан келеді, иә? Иә. Ал сәттілік. Рахмет. Ой. Сондықтан жанандай шетке соғу үшін сіз жана, иә, сіз жанағы аяғыңызды, сол аяғыңызды көрсету керексіз. Бақытты болу керексіз. Оңға ма, солға ма? Сол жаққа қарай, сонда добыңыз ұшады. Солға. Иә, кейін уже меңгеріп алғаннан кейін 100% уже доппен клюшкамен уже бағындыра алған соң, иә, вот сол кезде сіз көзді жұмып қойып лақтырасыз. Енді ондай деңгейге әлі бізге алыстау. Нұржан Бейбіт Фирурамас қатарында тұңғыш рет әлем біріншілігінің жолдамасын еншілеген бақытты спортшы. Ол 2018 жылы Германияда өткен байрақты бәсеке болатын. Бұл тұңғыш жолдама. Ол да оңайшылықпен бұйырған жоқ. Нұржан мен командаластары түні ауғанша дайындалған, жаттығатын зал таппай, қиналған сәттерінде айтты. Сонда да қиындықтарға мойымаған жерлестеріміз ақыры Германияда ел намысын қорғап қайтты. Әр ойынға шығатын кезде біз балалар бәріміз бір номерге жиналамыз жаңа гостиницадағы. Бұрын оны жиналамыз айтамыз, е, балалар, давайте біз бекерген жоқпыз. Түні күні ойнадық анықты. Тренировка жасадық. Былайша айтқан кезде жыладық та күлдік те анықты. Енді соны енді бізге тәтті болсын да енді. Иә. Сонымен бапкерлерімізде де мына жақта қуансын, бізде қуанайық, сонымен елімізге, жұртымызға қуанышпен барайық, сөйтіп давайте деп, сөйтіп әр ойында да келісіп, давайте, давайте, сонымен мықты ойын көрсетіп финалға шықтық. Сонымен екінші орын алып, біз финалист болып, жаңағы әлем чемпионатына лицензия алдық. Сол кезде енді шынымды айтсам бір сезімді айта алмайсың, не шығара алмайсың. Өмірде, иә, бір соңғы рет сияқты да анау. Сондай бір қуанышымыз өте мықты болды. Көгалдағы хоккеймен жақын танысқан соң бағымызды сынап көрмекке бел бұрдық. Алғаш ойын болған соң мен бүгін қақпашының рөлінде жүрмін. Енді бірінші ойын ғой. Кейін келе келе алдыңғы позицияларға шығатын шығармыз. Мүмкін. Өз аяғында соғып аласың, байламасаң. Ай, қарош! Біздің кейіпкер Германиядағы әлемдік жарыстан кейін ойыншы мәнсабын тәмамдады. Спорттағы ұстаздарының басшысымен бапкерлікке бет бұрды. Бапкерлігімізді бердік, еңбек көрсеттік, енді сенде деді бар ғой жаңағы уровень дейді. Соны енді балаларға жеткіз деді. Жақсы деп мен ойладым, балалар тәрбиелеймін деп. Жоқ, маған әйелдер құрамасын берді, жаңа Алматы облысының әйелдер құрама командасы бар. Соны берді, соларды жаттықтыр, солар жеткіз деп. Сонымен 2018-де бізде бір жыл тренировка жасадым. Келесі жылы 19-шы жылы бізде не болды? Іріктеу қайтадан. Мен уже ол кезде ойыншы емеспін, мен ол жерде бапкермін енді. 19-шы жылы бапкерлікпен Таиланд мемлекетіне бардық. Чонбури деген қаласына. Сол жерде іріктеу кезеңі өтті. Сол жерде әйелдер құрама командасы және Алматы облысының қыздары ғой көбі. Солар бірінші орын алды. Сол кезден бері ол қыздар командасын баулайды. Облыстық ұжымға аға жаттықтырушы болып тағайындалды. Шәкірттері де бапкер еңбегін, адамгершілік қасиеттерін жоғары бағалайды. Осы спортты таңдаған себебім өзіме қатты ұнады. Басында қатты қызығушылықпен келдім. 2012 жылы мектепте оқып жүргенде келіп қатыстым. Класстасым шақырды, осылай осындай спорт түрі дамып жатыр екен, жүр, қатысайық деп. Сонымен келдім. Келгенде менде басқа бапкерім болды. Бара келе Нұржан ағай болды бізде. Бапкеріміз өте жақсы. Өте жақсы тренер. Сол кісінің арқасында көп жетістерге жеттік. Үлкен жарыстарға шықтық. Тағы шығамыз. Бұйырса. Мен көп жарысқа қатыстым. Ең үлкен жарысым Азия кубогы болды.
Ол Чомбури Тайландта өтті. Сол жақта бірінші орын алдық. Оған дейін көп чемпионаттарда қатыстым. Россия чемпионатында, Қазақстан чемпионатында бірінші, екінші орындарға ие болдық. Нұржан кішкентайынан спортқа әуес. Футболдан да тәп-тәуір нәтижесі бар. Қала біріншілігінде командасымен екінші орын алған кездерде болды. Суға жүзумен, күреспен шұғылданды. Алайда көгалдағы хоккеймен танысқан соң, мұның барлығы екінші орынға сырғыған. 2003-те жаңағы Шалбақұлмақан әкімнің несімен, жолдамасымен балалар әйтеуір көшеде ойнамасын деп доп алып, соған жаңағы інімді тартып, кепіл ретінде бір үлкен кісі болсын деді ғой, үлкен кісі болсын, солар келіп доп алып берсе, көшеде ойнап, соның енді әлгі результаты несі болсын деген ғой, балалардың ойнап жүргені көшеде. Енді спорт жағына жақын болсын деген шығар енді. Содан бастады, ұлым үштен бастап, содан күреске барды. Айтуы 12 жасында қолын не болды, трещин болды. Сонда қоймай жаңа 12-сіне жеткізбей, оны алып тастады да, басқа неге барып айналысты. Көп нәрсеге барды ғой әйтеуір. Күресте жүрген кезде кешке таман шықтым, спорт залынан шықсам бір нәрсе тақылдап отыр. Не екен деп барып көре сайын, көріп едім. Балалар жүгіріп жүр, қыздар жүгіріп жүр, қолдарында клюшка ұстап алған. До кезде білмеймін ғой мен клюшка ма, клюшка емес, әйтеуір таяқ ұстап жүгіріп жүр. Мынау немене, немене істеп жүр мыналарды. Бірінші күні сөйтіп тренировкадан шығып, екінші күні тренировкадан шығып тағы қарап отырмын. Тренерім Ольга Хаджина болды, сол кісі шақырып, мектеп кезінде футбол ойнап жүрген танимыз, ол кісінің физрук болғанымызды, сол кісі айтты. Сен футбол ойнадың ба, хоккейді ойнап көр, ойнап кетесің деді. Жарайды деп жүргенбіз, соны сөйтіп жүріп те күресте жүргенде қол сындырып алдық. Соны қолым сындырып алып, трещина алдым, бір нәрсе болды. Соны ол емделіп болғаннан кейін жаңағы күрес залына бара жатып хоккейге өтіп кеттім ары қарай. Жетісулық бапкер былтыр шаңырақ көтеріпті. Қазір Назым екеуінің көзайымы кішкентай Нұрисламдары. Нұржан жарымен WhatsApp желісі арқылы танысқан, бас аяғы бір айдың ішінде үйленіпті. Мұның да өз тарихы бар. Көрсе кластасында алып қашуға келдім дедім. Ол сенбейді маған, қалжыңдаптысың ба дейді. Иә, қалжыңдап тұрмын, кел кездесейік, алып бар мені сол жаққа. Жарайды деді. Кейін ол шықты, сағат 9 болып. Соның 9-да есіктің алдына барып звондадым. Сен шын келіп тұрсың ба дейді. Келіптім, келіптім, шықсайшы. Сонымен шықты. Жаңағы өзі таңғалып қалды, сұлу жағым. Өзім кластасы тұр, мен келіп тұрмын. Мен бөлек машинамен келіп тұрмын, немен деп қалды деп. Сол жерде 15 минут тұрдық па, тұрмадық па? Көп уговаривать еткен жоқпын. Не я, не жоқ дедім. Үндемеді, сонымен андай айтады. Молчание знак согласия деп. Сонымен алып қашып кеттім. Нұржаннан кейінгі жеңісте көгалдағы хоккеймен шұғылданады. Жігіттер жаттығудан бос кезде міне осылай үй шаруасына көмектеседі. Ал Бекш ағамыздың арманы ұлдарына жақсылық үшкемпіріктей даңқты спортшының жолын берсе дейді. Мұқтының барлығы ауылдан шығады, ауыл спортын дамытса дейтін тілегі де бар. Біздің қазақтың балалары деген жігерлері мықты ғой. Спортқа деген біздің жігіттеріміз, қазақтың жігіттері қайтпас қайсар жігіттер ғой. Олар енді өзіміздің, мысалы білеміз, ағаларымыз, мысалы жақсылық үшкемпіріп, сол кісілер мысалы. Ол кісі де ауылдан шығып, қазақтың қарадамақ баласы, қалай ол кісінің өзінің күші деген, жігері деген, өзіне еліне деген сүйіспеншілігі, қайтпас қайсарлығының арқасында олимпиада чемпионы болды. Ол кісідей болу мысалы әр адамның мақтанышы ғой. Мен де өзімді ойлаймын, менің балаларым да сондай болса екен, басқа қазақтың балалары сондай көтерілсе. Біздің кейіпкеріміздің арманы ұстаздары секілді мықты бапкер болу. Артынан мол мұра қалатын жаттықтырушы атануды үлкен бақыт санайды. Үлкен әріппен ұстаз болсам, шәкірттерім мен сияқты болсын деп, менің шәкірттерім өзім сияқты бапкерлікте жаңа еңбектерін көрсетсін. Сондай болғым келеді. Ол кісілердің еңбектері сіңген. Алматы облысы, Талдықорған бойынша, Алматы облысы бойынша хоккей болмаған. Сол кісілердің арқасында міне қанша жыл өтті? 10 жылдан астам. Сол кісілердің арқасында хоккей көтерілді, дамыды. Әлем біледі қазір, Қазақстан тұрмақ әлем қазір біледі. Нұржанның тағы бір ойлағаны бар. Шәкірттерімен олимпиада ойындарында ел намысын қорғасам дейді. Арманы асқақ жерлесімізге сәттілік тіледік. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар, өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.